Қазақстан қабылдаған бағдарламаларын алансы жүзеге асырып, озық 30-дықтың қатарына кіру үшін президент сайлауын бұйыл өткізгені дұрыс. Бұл павлодарлық ғалымдардың пікірі. Ондағы инновациялы Еуразия университетінде 2000-нан аса студент білім алады. Білім ошағында 500-дей жас оқытушылар қызмет етуде. Былтырғана 23 жас ғалым елде және шетелдерде өткен түрлі халықаралық байқауларда топ жарды. Олар 27 инновациялық жобаның авторы атанды. Алайда ұстаздар мұнымен тоқтап қалмақ емес. Олар әлі де алдарына үлкен мақсат қойып отыр. Сондықтан ұстаздардың айтуынша, президент сайлауын биыл өткізу елдегі білім саласының дамуына да оң әсер етеді. Қазақстан 30 ең дамыған елдердің қатарына кіру үшін нұрлы жол бағдарламасын іске асыру үшін биыл сайлаудың өткізу өте қажет.